өткен тәулікте тұрғын үйлерді су басу жағдайы тіркелген жоқ 119 адам қауіпсіз жерге көшірілді олар эвакуациялау пункттері мен туыстарының үйіне орналастырылды қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ қазір ақтөбе облысында 15 саяжай бақылауда аймақтарда үш республикалық маңызы бар автожолда жергілікті маңыздағы бірнеше жол мен бір көпір тасқында қалған өңірлерде 240 мың су сорылды